Баршаға сәлем достар. Әлемдік танымал жұлдыздар туралы қызықты ақпараттар беретін Хамид Official YouTube арнасы назарларыңызда. Бүгін талай хит әндердің орындаушысы, әнші, актер Араш туралы қызықты ақпараттарды ұсынатын боламыз. 2000 жылдардың басынан шоу-бизнес әлеміне кіріп келген артист қаншама хит жасап, талайды тамсандырғаны бар. Қазір Араш қайда? Неге бұрынғыдай белсенділігі жоқ? Осы видеодан толық біле аласыздар. Ендеше бастаймыз. Араш Лапавзадия 1977 жылы 23 сәуірде Иран елінің астанасы Тегеран қаласында өмірге келген. Оның айтуынша Араш жартылай ирандық, жартылай Әзербайжан. Себебі оның әкесінің ұлты Әзербайжан екен. Араш 10 жасқа дейін ата-анасымен Иранда тұрады. Әрмен қарай отбасымен Европаға көшіп кетеді. 80-ші жылдары Швецияның Упсала қаласына көшіп келеді. Кейіннен Мальме қаласына қоныс аударады. Дәл осы қалада достар тауып 14 жасында кішігірім концерттер беріп жүреді. Олар мектеп оқушысы болғандықтан тіпті студияға ән жаздыруға ақшалар болмаған. Сол уақытта жасөспірім жігіттерге шведтік шіркеулердің бірі қолдау көрсеткен екен. Әрмен қарай Араш колледжге оқуға түседі, алайда музыканы қатар алып жүреді. Ол көптеген музыкаларды өз жазатын, достармен үнемі ізденісте болады. Көп замай швед және үнді фильмдеріне саундтректер жазып бастайды. Ол Швециядағы университетте оқыған кезінде $700 стипендия алған екен. Әншіні танымал еткен бұл 2004 жылы жарыққа шыққан Боро-Боро музыкасы еді. Дәл осы ән Швециядан бөлек көптеген елдерге таралып, музыкалық чарттарда жоғары бағаланады. 2005 жылы Араш Warner Music Sweden музыкалық лейблмен келісім шартқа отырады. Сол жылы әнші Араш атаумен алғашқы күй табағын сатылымға шығарады. Аты жер жарып тұрғандықтан альбом жылдам сатылып, жақсы табыс әкеледі. Тіпті Ресейдің өзінде альбомның 60 000 нұсқасы сатылған екен. Көп замай Араштың Боро-Боро музыкасы Блуфмастер киносына саундтрек болады. Ал өзі осы кинода актер болып рөл сомдайды. Оның артынша Тике-Тике Карди музыкасы тағы да хитке айналып, Араш есімін әлемге танытты. Және де әнші Ребеккамен орындаған Temptation әні шығыстық стильде жазылып, жақсы таралды. Тіпті бұл музыкаға ресейлік Блестящие тобы қызығушылық танытып, Арашпен бірге орысша нұсқасын шығарады. Бұл уақытта әнші көптеген елдерді аралап концерттер бере бастайды. Тіпті ақш-тың Лос-Анджелес қаласындағы Universal амфитеатрындағы концертте аңшылық болып, халық сыймай тұрады. Әншіге түрлі артистер хабарласып, дуэттер жазуға ұсыныс тастайды. Тіпті ресейлік Крестная семья, Фабрика тобы және Анна Семеновичпен де дуэттер орындайды. 2006 жылы Восточные сказки әні Алтын граммофон премиясында үздік ән деген номинацияға ие болады. Ал сол жылы Аниламен бірге орындаған Чори-Чори әні де біршама танымалдылық алып келеді. 2008 жылы әнші Дуния деген екінші күй табағын жарыққа шығарады. Альбомдағы Suddenly, Дуния, Pure Love музыкалары өз аудиториясын таба білді. Әсіресе Хеленамен орындаған Pure Love әні талай жүректі елжіреткені бар. Бұл әнді сол уақытта 6300, 2700 секілді телефондардан тыңдап мәз болғанымыз бар. 2008 жылы Араш Евровидение байқауына өзінің ағылшын тіліндегі Always деген әнімен қатысып іріктеуден өтеді. Ал 2009 жылы Араш пен Айсель Әзербайжан елінің атынан Мәскеуде өтетін Евровидение байқауына қатысады. Олар Always әнін керемет орындап шығып 3-ші орынға ие болады. Айтпақшы, сол жылы Pure Love әні Ресей мен СНГ-да ең көп танылған музыка ретінде көптің есінде қалды. 2009 жылы әнші Америкада өткен Big Apple Music Awards марапаттау кешінде лауреат атанады. 2010 жылы Араштың шығармашылық жолы едәуір ұлғая түсті. Ол Хеленамен бірге Broken Angel музыкасын жазып шығарады. Ең қызығы, Араш бұл әнді таң азанда шабыт ашылып айфонға жазған екен. Кейіннен студияға барып өңдеп қайырмасын Хеленаға орындатады. Аталмыш музыка дәл алдыңғы сәттілікті қайталап хитке айналады. Broken Angel музыкасын көптеген кафелер мен ресторандарда, демалыс аймақтарда жиі қоятын еді. 2011 жылы Араш актерлік қырында көрсете біліп, Араш және актриса Моника Белучи түскен «Мүйіз тұмсықтың маусымы» деген фильм экрандарға шығады. Ал Хелена екеуі Ресейде өткен Муз ТВ премиясына арнайы қонақ болып келіп, Broken Angel әнін орындайды. Айтпақшы, 2011 жылы Араш өзінің сүйіктісі Бекназ Ансариге үйленеді. Олар 2004 жылы танысып көңіл жарастырған еді.
Араш сүйіктісін Барселона қаласына алып барып, сол жақта ұсыныс жасаған. Алайда тойларын Дубайда өткізген. 2012 жылы олардың егіз ұл мен қызы өмірге келеді. Бұл уақытта Араш батыстың әртістерімен шығармашылық байланыста болып, дуэттер жаза бастайды. 2012 жылы американдық рэпер Шон Полмен жазған дуэті сәтті шығып, өз аудиториясын табады. Әрмен қарай T-Painмен жазған дуэті де біршама тарап кетті. 2014 жылы Араш Супермен атаумен 3-ші күй табағын жарыққа шығарады. Оның ішінде 13 ән және 4 бонус тректерді музыкант 6 жылда жазып жинақтаған екен. Күй табақтағы Хеленамен орындаған «Бір күн» деген әні тағы да тыңдарманның сүйікті әніне айналып кетті. 2015 жылы Муз-ТВ премиясына тағы да қонаққа келіп, Хеленамен осы әнді шырқайды. 2016 жылы Араш тағы бір музыка жазып, бала кездегі кумирі Snoop Doggқа жібереді. Шөптің атасы Snoop болса, әнді ұнатып фит жазуға келсе. Осылайша Араш Лос-Анджелес қаласына барып, әйгілі рэп жұлдызы Snoop Doggпен дуэт жазып бейнебаян түсіреді. Oh my God деген позитивті әуен талай клубтарда шырқалған бекер емес. Осы әннің бейнебаян түсірер кезде Snoop Dogg шөп шегіп тұрған. Ал Араш болса, клипте мұндай кадрлар керек емес, шөпті көрсетпегіші деп өтінген. 2017 жылы музыкант әрі әнші Макомбимен дуэттер шығарады. Сол жылы Хелена екеуі кезекті хит әнді жазуға кіріседі. Дуси Дорам деген романтикалық ән талай қыздың сүйікті музасына айналып үлгерді және музыкалық чарттарда жоғары бағаланды. 2018 жылы футболдан Ресейде өтетін әлем чемпионатына арнайы әуен жазылып, Араш танымал мега жұлдыздар Питбуль, Бланко және Нюшамен гол-гол әуенін жазады. Аталмыш музыканы чемпионаттың ашылуында бәрі бірге шырқайды. Бір жылдан соң Хеленамен бірге Дубайдағы «Бір түн» деген романтикалық музыка жазады. Әуен тағы да сәтті болып өз аудиториясын таба білді. Айтпақшы, көпшілік Арашпен дуэт айтатын Хелена туралы білгісі келеді. Негізінде Хелена Арашпен хит әндер орындаса да бейнебаяндарына көп түспеген. Ал тыңдармандар клиптегі қыздарды Хелена деп ойлаған екен. Әнші қыз өзінің клиптерде көрсеткісі келмеген, алайда қазір бейнебаяндарға түсуге қарсы емес. 2020 жылы Персия таланттары шоуына қаздар алқасының құрамында болады. Ал 2021 жылы әйгілі музыкант Маршмелло екеуінің Лавандия музыкасы жарық көреді. Сонымен қатар Хелена екеуі орындаған Ангелс Лулабби әуенде танымалдылыққа ие болады. 2023 жылы музыкант жігіт ресейлік әнші Нюшамен «Выбирай чудо» деген әнге ремейк жазады. Бұл әнді Нюша 10 жыл алдын шығарған еді, десе де Араш екеуі қайта жаңғыртып орындады. 2023 жылы әнші Канада мен Америкада гастрольдік турда болып, 20-ға жуық қалаларда концерттер береді. Қазіргі таңда Араш отбасымен Дубайда тұрып жатыр. Жуырда шетелдік әншілермен жазған дуэттер жарық көреді деп күтілуде. Сонымен қатар өзінің жеке авторлық музыкаларын шығаруды да жоспарлаған. Талантты әнші швед, ағылшын, әзербайжан тіпті орыс тілдерінде ән шырқай береді. Араштың бір концертке шығатын қаламақысы $30,000 басталады. Ал Хелена екеуін шақыратын болсаңыз, бұл сумма тағы да көтеріледі. Әнші музыкадан бөлек жарнамалардан да табыс табады. Оның YouTube'дағы арнайы каналы жақсы табыс әкеледі. Бейнебаяндарын америкалық клипмейкерлерге түсіртеді. Себебі батыстың артистерімен жұмыс жасағандықтан сапаға көп мән берген. Араш той, банкет немесе стадион деп таңдап отырмайды. Қай-қайсына тапсырыс келсе бара береді, алайда нақты райдермен. Әнші Қазақстандағы бірнеше мерекелік концерттерде өнер көрсеткен. Тіпті Алматыдағы концертіне 100,000 адам жиналған екен. Оның Дубайдағы зәулім үйі көздің жауын алады, талайда үйін және отбасын көрсеткенді қаламайды. Музыкант жігіт гаражында бірнеше көліктер бар. Оның ішінде Range Rover көлігін жиі мініп жүреді. Әншінің спорттық хоббилері де бар. Ол суда жүзуді, баскетбол ойнағанын ұнатады. Және экстремалды трюктерді жақсы көреді, яғни парашютпен жиі секіреді. Араш бас киімдерді жинауға ерекше сүйіспеншілікпен қарайды. Шетелдерге барса шляпалар мен қалпақтарды көп сатып алады. Достар, Араштың шығармашылығынан қай әнді ұнатасыз? Жалпы қай музыкасымен таныдыңыз? Мен мысалы Боро-Боро және Тики-Тики Карди әндерін жақсы танимын. Ал Хеленамен орындаған лирикалық әуендерін тыңдамаған адам жоқ шығар сірә. Қанша уақыт өтсе де жалықтырмайтын музыкалар екені рас. Достар, алдағы уақытта тағы да отандық және шетелдік танымал жұлдыздар туралы ақпарат беруді жалғастыратын боламыз. Біздің қазақ тіліндегі ақпараттарымызды қолдап, тұрақты түрде көріп жүрген әрбіріңізге ерекше алғыс айтамыз. Бұл Хамид Official YouTube арнасы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.